Қазақстандық компаниялар шетелдік серіктестерімен бұлттық жүйе арқылы құжатқа қол қоюда. Бұл туралы толығырақ «Цифрлы Қазақстан» бағдарламасында. Докюлайт жүйесі арқылы электронды құжат алмасудың арқасында отандық компаниялар биыл 60 миллион теңгеге жуық қаржысын үнемдеген. Олар Қазақстанның ішінде барлығы 250 мыңнан астам хат жіберген. Егер мұндай хатты қағаз түрінде тиісті мекен жайға жіберсе, пошта тарифі бойынша әр хат 230 теңге болар еді. Яғни жүйені пайдаланудың арқасында қаржы үнемделді. Бұдан бөлек уақыт үнемдеу мүмкін болды және қызметкерлердің өнімділігін арттыруға тағы бір қадам жасалды. Осылайша Докюлайт қызметі отандық компанияларға шетелдік серіктестерімен электронды түрде қарым-қатынас жасауға мүмкіндік берді. Біз жақында шетелде тестілеу режимінде Докюлайт.ру сервисін іске қостық ресей компаниялары үшін. Оны іске қосқанымызға бір айға жуықтады. Әрине, біз ресейлік компаниялардың Ресей мен Қазақстан арасында құжат рәсімдеу бойынша хат алмасуын күтеміз. Докюлайт бұлттық жүйесі Қазақстанда 12 жылдан астам уақыт бойы электронды құжат айналымы мен бизнес үдерістерді автоматтандыру жүйесін әзірлеумен айналысатын документол компаниясының жаңа жобаларының бірі. Докюлайт нарыққа 2017 жылдан бастап енгізілді және ол шағын және орта бизнеске бағытталған. Онлайн режимде құжаттарға қол қоюға деген қызығушылық биыл әлдеқайда артқан. Ағымдағы жылы 8 мың келісім шартқа электронды қол қойылған. Бұл қызмет түрін 14 мыңға жуық ұйым белсенді пайдалануда. Бұл сервис қазіргі таңда ішкі құжаттарды, атап айтсақ, қызметтік жазбалар, хаттамалар, бұйрықтар сынды ішкі үдерістерді автоматтандырып қана қоймай, контрагенттермен сыртқы құжат алмасуды автоматтандырады. Яғни бір компания басқа бір компанияға қағаз қолданбай-ақ электронды түрде заңдық маңызы бар құжаттарын жібере алады. Бұлттық жүйенің мүмкіндігін шағын және орта бизнестің 7000-ға жуық компаниясы оң бағалап отыр. Биылдан бастап кәсіпкерлер хат құжаттарын осы жүйе арқылы мемлекеттік органдарға жолдауға мүмкіндік алды. Мұндай хат айналымға қосылу компаниядан электронды өтінім берілгеннен кейін автоматты түрде жүзеге асырылады. Біз жуырда мемлекеттік органдарды жүйеге тарттық. Енді кез келген компания мемлекеттік органдармен хат алмаса алады және мемлекеттік органдар керісінше оларға жаза алады. Мемлекеттік органдармен электронды хат алмасу жіберілген мәліметтердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша қосымша міндеттемелерді жүктейді. Докюлайт жүйесінде ол Қазақстан Республикасы мемлекеттік техникалық қызметінің барлық талаптары мен стандарттарына сәйкес етіп жасалған. Мемлекеттік органдармен хат алмасуды жүзеге асыру үшін электронды үкімет шлюзінің талабына сәйкес барлық мәліметтерді міндетті шифрлау қажет. Бұл оны біз немесе орта жолда бәзбіреулер оқымау, бұзбау немесе құжат мазмұнын көрмеу үшін қажет. Жобаны әзірлеушілер жүйенің ішкі жұмыстарының жариялылығын қамтамасыз еткен. Жүйеде әр құжаттың орындалу деңгейін онлайн режимде көруге болады. Бұл оның бұзылу, жоғалу және орындалмау қаупін жояды. Докюлайт қызметі компаниялардың ішкі және сыртқы үдерістерін автоматтандырумен қатар Қазақстан азаматтарына атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының экспорттық және индустриалдық сертификаттарын, STKZ сертификаты сынды қызметтерін алу мүмкіндігін береді. Қазіргі уақытта 45 мың индустриалдық сертификат берілген. Мұның артықшылығы, оны алу үшін өтінімді цифрлық қолтаңба көмегімен электронды түрде жіберуге болады және кәсіпкер нақты бір мекен жайға байланбайды. Егер бұрындары өтінім жолда оны қарау және сертификат алу 2 апта уақыт алса, қазір бұл үдерістер бір күнге дейін қысқарды және ол толық жариялы түрде іске асырылады. Экспорттық сертификат өзге елдерге жүк жіберу үшін қажет. Онда тез бұзылатын өнімдер жиі кездеседі. Бұрын бұл үдерістер бірнеше күннен бірнеше аптаға созылатын. Қазір күнделікті жүзеге асырылады. Шамамен 1-2 сағатта орындалады. Документолог компаниясы Докюлайт жүйесінің қызметтерін отандық компанияларға тегін ұсынады. Бұл дегеніміз жүйеге кез келген компания 30 тұтынушыға дейін тіркей алады және бұлтты кеңістікте 200 мегабайт тегін ала алады. Аталмыш жүйеге қосылғысы келетіндердің барлығы Докюлайт.кз сайтына тіркелуі тиіс.